Сойл акционерлік қоғамында 29 жыл еңбек етіп келемін. Осы жылдар ішінде түрлі жауапты жұмыстарды атқарып, өз ісімнің тәжірибесін жинақтадым. Қазір магистралды су құбыры жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде номері 5-ші су сорғы станциясында оператор болып қызмет етемін. Біздің жұмыс жауапкершілігі жоғары сала. Қиғаш бас су сорғы станциясынан алынған суды номері 5-ші су сорғы станциясы арқылы үздіксіз тасымалдап, Атырау қаласы мен оның төңірегіндегі 20-дан астам су тұтынушыға жеткіземіз. Станцияда судың қысымын, көлемін, деңгейін, барлық көрсеткіштерін тұрақты бақылап отырамыз. Су тіршілік көзі. Сондықтан біздің жұмыс адамдардың өмірі мен денсаулығымен тікелей байланысты. Күн сайын судың үздіксіз берілуі үлкен еңбектің нәтижесі. Өз ісімді жақсы көремін. Мен үшін еңбек адамы деген өз ісіне адал, үнсіз болса да қоғамға пайда әкеліп жүрген жан. Сондай азаматтардың қатарында жүргеніме қуанамын. Жұмысымның нәтижесін халықтың тұрмысынан көрген кезде сол еңбектің бағасын өзің сезінесің.